мына қай шнурокпен дұрыс, сарымен бе или өзінікімен дұрыс па? Мынаның бәрі жандардың бәрі ашылып кеткен ғой. Айналдырып тігіп алдым да. Осындай краскамен бояп тастадым мынаның бәрін. Тіккен жерлерін. Бір кеткен жерлерін бәрін краскілеп қойдым. Мынандай жерлер сарапина болып кеткен, соларды краскіледім. Мен мынандай болса. Қайсысы дұрыс болды? Мына сары бауымен бе, мынамен бе? Қайсысымен жіберейін? Мына заказды алып кепті бауырымыз. Мына жерінің бәрі жыртылған. Екіншісінде де сондай жыртылып жатыр. Сосын мынаның бәрін сырылып кеткен жерлерін көрдіңіздер ме? Краскіледім. Оны қалай краскіледім? Қызыл араласқанда бұл да қоңыр болып кетеді, қызыл болып кетеді. Қызыл мен қоңырды араластырып бір цвет шығарып алдым да. Мына краскілеп шықтым ғой. Мына қарайып кеткен жерлерін бәрін аққа бояп шықтым. Мынандай болып шықты. Астын бәрін аққа боядым. Үстін бәрін краскілеп алдым. Жандарын мына жеріне екеуінде де жыртық болған. Оны тігіп алдым. Осындай болып шықты. Бұлай жандарының бәрі ашылып кеткен. Қазір клейге отырғызып айналдыра тігеміз. Сосын іштерінің бәрін қазір ішіне кожа салатын боламыз, кожамен қаптайтын боламыз. Сосын шаңын аламыз кіші. Екіншісін солай ішіне тазалап алдық. Артын жасалған жеріне кожасын салдым. Оны салмай тұрып жыртылған жерлеріне былай жамап алдым кожамен. Сосын клейге отырғызып айналдырып тігіп тастадық. Бір клиентіміз Инстаграмнан көріп осы аяқ киімді алып кепті. Осы аяқ киімді маған қараға бояп беріңіз дейді. Қап-қара қылып шығарып бере аласыз ба дейді. Көрейік дедім жасап. Бастадым соған резинкасын уже қарасын жасап тастадым. Қазір енді осыны көрейін деп жатырмыз. Міне жасап алдым екіншісін. Бұлай болып шықты. Осының екіншісі. Қалай шықты сіздерге? Дұрыс болды ма, или дұрыс емес па? Аяқ киімді қазір полный сарапина болып кеткен ғой. Осының бәрін қазір покраска жасаймыз. Енді өкше шешіліп кеткен, мынаны кесіп алдым. Осы жерге қазір мына бойканы жасап, өкшесін түзеп реттейтін боламыз. Екіншісін жасап қойдым міне. Полный покраскасын жасап, өкшесін жасап қойдым. Мына түзеген жерім жаңағы. Мына аяқ киімді жерлер желініп, тесіліп қалған негізі. Қазір оны толтырамыз негізі. Осындай резинка жабыстырып жатырмыз. Қазір міне мынағында жабыстырып алдым. Негізі аппақ аяқ киім ғой, бірақ кірлеп кеткен жа соң. Менің резинкам тап-таза көрініп тұрғатты. Қуанып қалсын деп екеуін бірақ ақ краскамен краскілей салдым асты жағынша. Кірлеп кеткен жерінде. Бүгінге келген заказ заводской өзінде өкше қара болған. Қазір осы резинканы алып тастаймыз. Осы набойканы алып тастап, орнына міне ақ резинка жасайтын боламыз. Ол былай шығады. Негізі ақ дұрыс па деп ойлаймын. Сіздер қалай ойлайсыздар? Или қараны жасаған дұрыс па еді заводской? Мен өзім ақты жақсы деп ойладым. Аппақ болып өзінікіндей болып шығады. Қайсы дұрыс? Ағамыздың аяқ киімінше бұрышы желініп кеткен ғой. Осы жер желінген. Мына жерге резинка жабыстыратын болсаң, жаман болып көрініп қалайын деп тұрдым, тесіктері былай. Соған осы жерден бастап мынаны кесіп алып тастасам ба деп отырмын. Сосын мынандай бір резинканы келтіріп жасап жүрсек па деп тұрмыз. Соны былай жасап қойдым. Ана кесіп алдым да. Былай өкшені осылай шығарып қойдым. Осындай болып шықты. Мына жаңа ағамыздың алып келген аяқ киімі дегенім ғой. Астын қазір мына жерлерін жасаймыз. Мынаның бәрін түзейміз, орнына келтіреміз. Сосын іш жағы да жыртылып кеткен. Оны да жасау керек. Екінші астын бәрін түзеп алдым, жаңағы желініп кеткен жерлерін ровно түзеп шығардым. Өкшесіне қараңыз, бір жарым слой салдым, түзедім. Сплошной резинкасын салдым. Мына өкшенің іш жағында кожа салып қойдым. Осындай болып шықты.
мощный болып шықты. Тағы да бір 5-6 жыл келеді ғой, бұйырса. Осындай жағдайлар болып салып келіңіздер, жасаймыз. Мекен жайымыз Алматы қаласы Көк базардың жанында, Жібек жолы Достық көшесінде. Куликовскийдің артындамын ғой. Жанында Каспий банк бар. Көз сұрап отыр, мекен жай қай жер деп. Каждый видеода айтып отырайық енді мекен жайды. Ассалаумағалейкум. Ағамыз мына аяқ киімді алып кепті. Асты мынадай болып кеткен. Сынып кеткен, желініп кеткен, мына жерлер шем жұқарып кеткен. Мына жерлерден кеткен ғой енді былай. Қазір осы жердің бәрін ровно түзеп, мына жерін түзеп, резинкасын жасайтын боламыз. Айналдыра ашылып кеткен жерін бәрін клейге отырғызатын боламыз. Мына екіншісі. Сосын мына жерден кесіп алдым да, мен ровно түзеп жатырмын. Мына жағы желініп кеткен міне. Осы жерін түзеп жатырмын. Біткен. Келесі видеода салатын боламын. Ато жұмысы көп болып тұр оның. Мекен жайыңды айтып жүрші деген кезде байқағансың ғой, батыстан екенін. Ағамыз батыстан менің оқырманым екен инстаграмнан. Осы кеп қапты Алматыға бір шаруалармен. Сол келген кезде бір соға салайын деген ғой жасатуға. Мына аяқ киім бұрышы желініп кеткен өкше. Мына жер түзеп алдым. Сөйтіп мынандай резинка жасап бердім. Ровно болып шықты, түзеп болып. Кішкене қосымша тазалап, кішкене краскілеп жасап бере салдым мен алыстан келген. Бәрін сөйтіп жасақ қойды ғой. Покраска жасап, жалтыратып, өкшесін екеуінде бірдей. Сондай жағдай. Мен де бар күшімді салдым. Дәм болсын жасаған жоқ. Нормально жасауға тырыстық енді. Осындай болып шықты. Ассалаумағалейкум. Міне бауырымыз мына аяқ киімді алып келді. Бұның жандарының бәрі ашылып кеткен ғой. Соны қайтеміз дейді. Бұны круг айналдырады тігіп алдым да. Сосын шынырларын да ауыстырып тастадық. Міне, мынандай болып шықты. Мына өзінің шыныр мынандай. Мынаған мынандай баусақ қойдық. Өзінің моды сияқты. Жанның бәрін айналдырып тіктім де, осындай краска болған ғой. Сонымен краскілеп тастадым. Тіккен тігісімдей астынша. Білінбей қалды отыр. Айналдырады тігіп, бауын ауыстырып едім, әдем болып қалды. Басқа свет шықты модус. Қайсы дұрыс? Или мына шынырмен дұрыс па? Мынау дұрыс па? Бір комментарияға жазып кетсеңіздер. Мына заказды бауырымыз Яндекспен салып жіберіпті. Білмеймін кім екенін салып жіберген, бірақ ассалаумағалейкум деп қабылдап алдық. Енді жасап жатырмыз. Бұлай мына жерінің бәрі жыртылып кеткен ғой, екі жерді. Енді сол жерлерін тіктім. Екіншінің ше. Осын тіктім, сосын ақ бауымен тұр. Сосын бастарының бәрін көрдіңіздер ме? Жер тепкілеп жүрген ғой енді. Көрінген адам тепкен сияқты. Сосын мынаның бәрін көрдіңіздер ме? Қап-қара болып кеткен ғой. Екіншісін жасадым да мынандай болып шықты ғой. Бұл да солай бастар сондай болған. Бұны краскіледім де, қалай краскілерімді білмедім де. Қызыл араласқанда бұл да жа. Сосын қоңыр краска мен қызыл красканы араластырып свет шығардым. Мынаған қараңыздар. Мынаған қараңыздар. Мынаның астын бәрін ақпен краскіледім. Мынаның қоңыр мен қызыл жаңа свет шығарып алдым да, осын краскілеп шықтым ғой полностью. Шнурын қызыл шнур салдық. Қалай шықты? Бір бағасын беріп, комментария, бір смайлик салып кетсеңіздер. Бауырымыз мына Прадоны алып келді. Оны трайт етіп жүрбей жатыр дейді. Жандардың бәрі ашылып кеткен. Арчақтары бұлай болып кеткен. Қазір бұны полный тазалаймыз, клейге отырғызамыз, айналдырады тігеміз. Мына жандардың бәрін жасап істейтін боламыз. Міне. Екіншісін кішкене чаңын алып алдық, тазаладық, клейге отырғызып айналдырады тігіп тастадық. Мына жандар жыртылып кеткен жер көрініп тұрған шығар, мынандай ішінен былай білдірмей мынандай кожаларын қаптап алдық осында. Мынандай ішін жасап жібердік. Осымен тап-таза болып шықты.
айналдыра тігіп тастадым клейге отырғызып. Мына жердің кожасын салдық. Сөйтіп бір чаңын алдық. Тазалап. Мына аяқ киімді қазір тазалайтын боламыз. И сосын астына сүз өтеді дейді. Соған резинка жапсырайын деп жатырмын. И өкшесі желініп кеткен. Өкшесін түзеп алдым. Резинкасын жабыстырып. Сол екіншісін екіншісін жасап қойдым. Астына бұл резинкасын жасап, қалың резинкасын жасап қойдым. Кішкене келгенше тазалап қойдым. Бірақ кетпейді екен. 10 жыл киген аяқ киім екен. Бауырымыз мына Прадоны алып келді. Оны трайт етіп жүрмей жатыр дейді. Жандардың бәрі ашылып кеткен. Арчақтары бұлай болып кеткен. Қазір бұны полный тазалаймыз, клейге отырғызамыз, айналдыра тігеміз. Мына жандардың бәрін жасап істейтін боламыз. Міне. Екіншісін кішкене чаңын алып алдық, тазаладық, клейге отырғызып айналдыра тігіп тастадық. Мына жандар жыртылып кеткен жер көрініп тұрған шығар, мынандай ішінен былай білдірмей мынандай кожаларын қаптап алдық осында. Мынандай ішін жасап жібердік. Осымен тап-таза болып шықты. Айналдыра тігіп тастадым клейге отырғызып. Мына жердің кожасын салдық. Сөйтіп бір чаңын алдық. Тазалап. Бір клиентіміз мына аяқ киімді қараға бояп берші дейді. Сол өзіме де қызық болып тұр. Мына астына қазір қара набойсын жасап алдым да. Екіншісін қараға бояп қойдым, көрсетіп салайын. Мынадай болып шықты. Әп-әдемі болып шықты. Қатты бөлінбейді, қап-қара болып қалды. Краскілеп қойдым. Апамыз алып кепті баласының аяқ киімін. Ішінің бәрі бұлай айырылып кеткен. Ішінің бәрі жүнжіп кеткен ғой, басқан ғой. Осының бәрін қазір мына жерден бастап кожа қаптаймыз ғой, ішінің бәрін ровно қылып келтіріп, кожаларын қазір кесіп дайындап қойдым. Короче, мынау да дәл сондай болған. Ішінің бәрінің кожаларын салып дұрыстап қойдым. Шылған жерлерін бәрін жоқ қылып жібердік. Әдемі шықты. Міне ағамыздың алып келген аяқ киімі. Бәрісінің бәрі краскасы кетіп қойған. Айнала полный покраска жасау керек. Сосын өкше желініп кеткен. Қазір өкше мына жерден былай кесіп алып тастаймыз. Бір слойын. Сосын кесіп алған жерді мына жерде ровно өзінің светімен резинкасын түзеп аламыз да. И сосын мына бойканы жасап шығамыз. Екіншісін жасап алғанмын. Міне. Полный қоңыр краскілеп алдым жаңа. И өкшесін мына бойкасын жасадым да. Желінген жерін түзеп алдым. И покраска жасап тастадым полный қоңырға. Жаңа сарапиннан ең бәрі кетті. Жоқ болып кетті. Мекен жайымыз Алматы қаласы, Көкбазардың жанында, Жібек жолы, Достық көшесі. Каспий банк бар жанында, и Куликовский бар. Куликовскийдің артындамын. Мына аяқ киімді бір бауырымыз алып келді. Бұның жағдайы былай. Бұрышы желініп кеткен. И бұны қалай жасау, білдірмей жасауға бола ма дейді. Соны былай шешіп алдымыз. Осы сызықтан тұрған мына жағын кесіп алып тастасақ па деп жатырмыз да. И бұған резинка бар специально. Тонкий нестерящий резинка бар мынадай. Осыны былай мына жерге келтіреміз қазір. И екіншісін жасап қойғам. Негізі. Кесіп алдым да осыны резинка жабыстырып тастадым. Так білінбей қалды.